Елорда іргесіндегі ауылдар күн сайын өсіп өркендеп келеді. Бір ғана Родина ауылының өзі былтыр мемлекетке 3 миллиард теңге салық төлеген. Ауыл осы көрсеткішті биыл 4 миллиард теңгеге жеткізуді жоспарда бар. Ауылдағы инфрақұрылым қарқынында көңіл қуантады. Ақмола облысына жұмыс сапарымен келген премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев Родина ауылындағы және талапкер Қажымұқан ауылдарындағы ірі өндіріс аймақтарының жұмыс барысымен танысты. Бұл талапкер ауылындағы табыс көкеніс қоймасы өндірістің бірінші бөлігі 2026 жылы іске қосылса, екінші кезеңі осы жылы жүзеге асқан. Жобағыны 737 миллион теңге. Экономика простых вещей, она действует. Кнопишбек, вот, пожалуйста, яркий пример этого проекта, этих вещей, этих средств, которые государство выделило. Да, нам помогает, да, вот и с землей помогли, и с электричеством нам помогли, да, получается, в том году, потому что была проблема у нас с электричеством, соответственно, вот Ермек Барабаевич нам помог очень сильно по дорожной карте, да, были выделены средства, и мы, соответственно, да, вот сейчас имеем возможность уже хранить вот в таком виде, да, там, продукцию. Бұдан кейін министр бастаған жұмыс тобы Қажымұқан ауылындағы зеренді асыл тұқымды ешкі фермасына барды. Бүгінде мұнда 1000-нан астам шекшек ата тұқымы бар. Ірі серіктестік ешкі сүтінен 12 өнім түрін шығарады. Қанша адам бұны екі адам? Автомат қой, бәрі автомат. Да, екі адам. Да, еті 75 кіргенде 10 минут соғып болады сырады. Ешкі өздері кетті, өйткені жем беріледі оларға. Ақылды ғой, мал. Ерұлан Жамаубаев алдымен Родинадағы әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Өндірістік аймақтарын аралап, жергілікті халықпен кездесті. Жиында өңір басшысы Ермек Маршықбаев аграрлы аймақтың бірқатар көрсеткіштері мен нәтижелі жетістіктеріне тоқталды. В этом году мы будем сеять 5 100 000. Біз осы жылы 5 100 000 гектарға дән сіңіруді жоспарлап отырмыз. Былтырғы жылмен салыстырғанда 100 000 гектарға артық. Өткен жылы ауа райы қолайсыз болды десе де біз 4 000 000 тонна астық жинадық. Соның 2 000 000 тоннасын экспорттадық. 1 000 000 тоннаны ел ішінде саудаладық. Ал 1 000 000 тонна астық тұқымға қалды. Мен арнайы осы үкімет тарапынан халықтың нақты өмірін көру үшін осы Ақмола облысының, оның ішінде Родина ауылының жағдайын білу үшін арнайы келіп отырмын. Біз қазір жаңа Қазақстан, жаңа қоғам құрып жатырмыз. Бұл жердегі негізгі мәселе бұл халықтың әлеуметтік жағдайының жақсаруы және халықтың табысының көбеюі. Шағын ғана Родина ауылында бүгінде 2000-ға жуық адам тұрады. Олардың жайлы өмір сүруіне барлық жағдай қарастырылған. Білім ошағы мен балабақша, әрі серіктестіктер жұмыс істейді. Ауылдың дәл ортасында құлшылық үйі де салынып жатыр. Осының барлығы жеке инвестор есебінен жүргізілуде. Енді Родинадағы тағы бір мәселе ауыз су тапшылығы. Кездесуге келген жергілікті агрофирма жетекшісі министрге осы сауалды жолдады. У нас есть в летний период. Бізде жазғы уақытта су тапшылығы қатты сезіледі. Біз жыл сайын өсіп кеңейіп келеміз, көптеген әлеуметтік нысандар салудамыз. Бірақ ауыз су мәселесі аздап қолды байлады. Осыдан 3 жыл бұрын біз жобалық сметалық құжатты өзіміз дайындағанда жоба 600 миллион теңгеге жуық еді. Бірақ біздің жобамыз мақұлданбады. Егер сметалық құжаттардың барлығы дайын болса, заң бойынша қарастырайық. Сондай-ақ мен Родина ауылы жайлы айтар болсам, біз қазір жаңа Қазақстан құрудамыз. Егер әр ауылдың жағдайы мен әлеуеті осындай болса, онда жаңа Қазақстанның іргесі берік болары сөзсіз. Бұдан кейін Ерұлан Жамаубаев бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесті. Онда да қордаланған бірнеше мәселені көтерілді. Әсіресе бірнеше жылға созылған Қараөткел ауылының жол құрылысына қажетті қаражат қашан, қай кезде бөлінетінін сұрап білдік. Елді мекеннің жолдарын дамытуға, егер қателеспесем, 7 миллиард теңгеден артық қаражат керек. Біз біраз қаражатты былтыр бөлген болатынбыз, және де биыл да бөлдік. Нақтылау кезінде қаржыландыруды біз 2,9 миллиард теңгеге дейін көтердік. Яғни қаражат молына бөлім жатыр. Енді жобаны аяқтау үшін шамамен 1,2 миллиард теңгеге жоқ қаражат керек. Біз бұны жоспарлы түрде, егер де нақтылау болса нақтылау кезінде, нақтылау болса келесі жылдың бюджетіне міндетті түрде кіргіземіз. Брифингте осы тектес көптеген сауал қойылды. Сұрақтардың дені Елорда маңындағы ауылдарға қатысты болғаны жасырын емес. Өз кезегінде министр барлық сұрақтардың кезең-кезеңімен шешілетінін мәлімдеді.